енді толығырақ бүгін ұлттық банк төрағасы президентке төл теңгенің долларға шаққандағы құны неліктен әлсіреп жатқандығын түсіндірді бұл туралы ағорданың баспасөз қызметі хабарлады кездесуде данияр ақышев ұлттық банктың атқарып жатқан қызметі мен ақша несиелік саясаттың басты бағыттарын сондай ақ еліміздің қаржы нарығындағы ахуал туралы баяндады өз кезегінде мемлекет басшысы ішкі валюта нарығындағы тұрақтылықты сақтауды және банк жүйесін дамыту үшін екінші деңгейлі банктердегі несиелеу жүйесін жетілдіру мақсатында қажетті шараларды қолдану керектігін баса айтты Кезесу барысында ұлттық банк төрағасы цингенің долларға қатысты бағамның әлсіреуіне әсер еткен бірнеше фактор атады оның айтуынша әлемдік мұнай нарығындағы ахуалдың ақпалы болып тұр ал Нұрсултан назарбаев ұлттық валютаның айырбас бағамына қатысты ахуалды халыққа жеткізу керектігін айтты айырбас бағамын еркін ауытқуға жіберу туралы шешім дұрыс болды алайда қазір қалық арасында аз кем алаңдаушылық байқалады сондықтан жұртқа мұның себебін айтып түсіндіру керек ситуация на финансовом рынке жылдың алғаш қалтайында мұнайдың бағасы барреліне 27 доллардан 52 долларға дейін өсті алайда шілде қаралтының бағасы 52 доллардан 42 долларға дейін яғни 15 бес төмен деп кетті барлық дамы жатқан елдеде осындай жағдай олардың ұлттық валютасы қазақстандағыдай нығайды бірақ кейіннен 2 3 пайызға деген болатын Тенге шілдеде төрт пайызға дейін әлсіреді қазіргі уақытта жағдай теңгенің долларға шаққандағы құны бірнеше күн қатарынан төмендеуде бүгін қазақстан қор биржасында шетел валюталары саудасының таңертеңгі және күндізгі сессиялары қортынсы бойынша ақш долларының орташа сараланған бағамы бір долларға 354 тенген елу теңгені құрады ал алматыдағы ақша айырбастау пункттерінде доллар 356 тенгеден саудаланып жатыр